Шымкентте татар башқұрт этносының мәдениет күніне орай чак-чак байрам мерекесі өтті. Мейрамға зиялы қауым өкілдері, этномәдени бірлестік мүшелері, қоғамдық келісім мекемесінің қызметкерлері мен басқарма мамандары қатысты. Дөңгелек үстел барысында халықтар достығы сөз болды. Чак-чак байрам татар башқұрт этномәдени бірлестігінің күніне арналған жиын. Мерекеде қонақтар түрлі әдістермен әзірленген чак-чак өнімдерінен дәм ауыстиды. Татар башқұрт халықтарының ұлттық тағамдары мен аспаздық бұйымдары өнерпаздарының көрнекілік көрмесі көп назарына ұсынылды. Наверное, основной посыл и цель сегодняшнего праздника. Бұл мерекенің негізгі айтар ойы мен мақсаты басқа этностарға татар мен башқұрт ұлтының дәстүрін дәріптеу. Өздеріңізде білесіздер, біздің елімізде 130-дан аса ұлт пен ұлыс өмір сүріп жатыр. Қаншама ғасыр жыл өтсе де біз бір-бірімізбен тату тәтті бейбітшілік пен ынтымақта тұрып жатырмыз. Бүгінгі мерекенің негізгі қайнар көзі осы деп ойлаймын. Сондықтан мен баршаға мол денсаулық табыс тілегім келеді. Жиынға қала тұрғындары, басқарма мамандары мен этномәдени бірлестік мүшелері қатысты. Олар өз кезегінде бірлестік жұмысына сәттілік тілеп, татар башқұрт этносының дәстүрі жайлы мәлімет алды. Біріншіден мынау өтіп жатқан ұлттық мейрам күні, республика күніміз құтты болсын. Қазақ елі жайнай берсін. Қазақ еліне тілейтінім бәріне сәттілік, бәрі аманшылықта, мынау ауызбіршілікпен өмір өсіре берсін. Жастарымыз деген алға жүре берсін, қазақтарының байлығын көтере берсін дейміз. Айта кетейік, Шымкентте бүгінде 11 мыңнан аса татар башқұрт этносының өкілдері тұрады. Дәстүр салты тағамы мен қазақ халқына ұқсас ұлттың ұрпағы бүгінде қазақ тілін жетік меңгеріп, елдің экономикалық мәдени дамуына елеулі үлес қосып келеді. Лаура Сарман, Нұркен Шалбиев, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.